Өңірде төтенше жағдай режимі әлі де сақталады. Жайық өзені қауіпті деңгейге жақындап қалды. Қазір жағалауларды бекіту, тұрғындарды қауіпсіз аймаққа көшіру жұмыстарында кідіріс жоқ. Келесі сюжетте. Жайық өзеніндегі су деңгейін кестеге сай бақылау үшін Орал қаласы аумағында 6 бекет толық іске қосылған. 19 маман тәулік бойы екі ауысымда кезекшілікте отыр. Жайық жағасын нығайту, бөгеттер тұрғызу үзіліссіз жүргізілуде. Өткен тәулікте 54 мыңның үстінде құм салынған қаптар төселіпті. Орал қаласы маңында су тасқыны басталғалы 420 мың қап төселіп, бөгет ретінде салынған. Осы жұмыстарды атқаруға еліміздің 7 аймағынан еріктілер әлде келіп жатыр. Алды су басу қауіпі бар аудандардың елді мекендеріне жіберіліп, іске кірісуде. Сонымен қатар облыс орталығына жақын орналасқан саяжай тұрғындарын қауіпсіз аумаққа көшіру жалғасуда. Қазіргі басты назар мына Жайықтың жағасына орналасқан 84 елді мекен бар. 4 аудан қала бойынша 84 елді мекен. Байтерек бойынша 20 елді мекен, Теректі бойынша 19 елді мекен, Ақжайық бойынша 31 елді мекен. Осы қазір басты назарда солардың тұрғындары, потому что олар именно Жайықтың жағасында орналасқан, именно қазір солар басты назарда. Соларды құлақтандыру, уақытына бұрын эвакуациялау, түсіндіру жұмыстары. Жайық 1, Жайық 2, 1, 2, 3 дачына, Желаева, Асан, Курени, сол жақтың тұрғындарына басты назар бөлінген, күш құралдарын бәрі соларға жұмылдырып жатыр. Мынау Орал именно қала тұрғындарына ондай жұмыста жүргізіп жатқан жоқ, потому что апасына отметкада емес оралды. Шаған өзені Чувашка гидробекетінде су деңгейі 828 сантиметрді құрап, тәулік ішінде су 104 сантиметрге түскен. Басты қауіп әзірге Жайық өзені болып тұр. Өткені жоғары жақтан келетін тасқыны қатты. Гидропостында су деңгейі 743 сантиметр құрады, тәулік ішінде су деңгейі 8 сантиметрге көтерілді. Ресей Федерация Орынбор қаласында Жайық өзенінде су деңгейі 1171 сантиметр құрады, тәулік ішінде су деңгейі 42 сантиметрге көтерілді. Шаған өзені гидропост Чувашинскте су деңгейі 858 сантиметр құрады, тәулік ішінде су деңгейі 104 сантиметрге түсті. Енді ертеңгі ауа-райы болжамына тоқталар болсақ, облысымыздың батысында ертең найзағай ойнап, жауын-шашын болуы күтілуде. Желдің екпіні секундына 15-20 метр болады деп болжануда. Ауа температурасы түнде 4-9, күндіз 11-16 градус жылы. Орал қаласында айналмалы бұлтты, түнде 4-6, күндіз 11-13 градус жылы. Ұлықпан елеу, Асланбек Саламат, Валихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.